14 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Еңселі елорда, асқақтаған Астана. Бүгін біз осы сөздерді құрметпен, зор мақтаныш сезіммен айталамыз. Арқаның төрінде сылдырап аққан Еркесілдің жағалауында орналасқан айбынды Астанамызға биыл 26 жыл толды. Астана қаласы 1997 жылдың 10 желтоқсанында Қазақстанның астанасы болып жарияланды. Балғынсың жас қайыңдай өстер бетіле. Астанаға Алматы қаласының көшуіне халықтың тығыздығы мен экологиялық жағдай көп әсер етті. Астананы ауыстыру экономикамызды нығайту, дамыту деп саналды. Сөйтіп 1994 жылы шілдеде ел астанасын солтүстікке Ақмолаға көшіру туралы шешім қабылданды. Ол кезде Кеңес одағының ыдырағанына әлі 3 жылда болмаған, халық 1992 жылғы 2000%-дық гиперинфляциядан айықпаған алмағайып шақ. Бір сөзбен айтқанда, заңнамасы толық қалыптаспаған, саяси жүйесі әлі бір жолға түсе қоймаған, экономикасы тізерлеген, қоғамнан хал, әлеуметтен әл кетіп тұрған кезең еді. Халықаралық аренада қарайтын болсақ, сол Астана болып қалыптасқан уақыттан бастап, бүгінгі күнге дейінгі аралықта үлкен бір халықаралық дәрежедегі іс-шараларды өткіздік. Азғандай уақыттың ішінде болса да. Ал енді дипломатиялық қарым-қатынастарға келетін болсақ, сол Астана қаласының өзіндегі халықаралық болып жатқан саяси ахуалдарға байланысты үлкен шешімдердің қабылданған қаласы. Оны біріміз білсек, біріміз біле бермейміз. Сондықтан Астана декларациясы деген, Астана келісім шарты деген, Астана саммиті деген қазіргі уақытта халықаралық тарихтағы, дүниежүзінің тарихында осындай бір беделдерге ие болдық. Бұл деген сөз біздің мемлекеттігіміздің тірегі бола білген сол Астананың беделінің әлемдік дәрежеде құрметтелуі деп бағалауымыз керек. Осындай процестердің барлығы осы бұл бір ғана Астана қаласын әлемге таныту емес, Астана арқылы Қазақстанды таныту, ұлтты таныту, ұлттың болмысын, тұрмыс тіршілігін таныту деп біз баға беруіміз керек. Астанадағы келісімдер, кездесулер халықаралық дәрежедегі. Әсіресе мынау Біріккен Ұлттар Ұйымымен бірлесе отырып, сол халықтардың әлеуметтік экономикалық жағдайына қолдауға байланысты, одан кейінгі мынау Ауғанстандағы болып жатқан жағдайларға байланысты, кешегі Ауғанстанға мысалы тәліптердің келуіне, билікке келуіне байланысты Астана қаласы үлкен шешім қабылдады. Сол жердегі отырған Біріккен Ұлттар Ұйымының елшілігін Алматы қаласына алдыртуға байланысты шешім сол Астанада қабылданды. Бір ғана сол бір тәліптердің Ауғанстанның билігіне келудегі осы шешімнің өзі халықаралық дәрежедегі, әсіресе мына Біріккен Ұлттар Ұйымындағы Қазақстанның беделінің жоғары екендігін көрсетті. Кез келген уақытта осы Астана қаласындағы мынау діндердің қауымдастығының ұйытқысы болды. Әлемдік діндердің осы Астана саммитіне келіп, Астанадағы ұйымға келіп, солардың бір жақты пікір қалыптастыруының өзінде Астананың беделінің жоғары екендігін көрсетті. Астана халқының саны қоныс аударғанда 290 мың адам болатын. Сәулетшілер жаңа ғимараттар, зәулім үйлер, шағын аудандар салуға кірісті. Тәуелсіздік алғаннан кейін 1992 жылы қалаға тарихи Ақмола атауы берілді. Адамзат тарихында Астанасын жаңғыртқан мемлекеттер жетерлік. Бірақ ғасырлар бойғы бабалар арманын іске асырып, бас аяғы 4-5 жылда Астана салған мемлекет тарихта болған емес. Бүгінде Астана тек біздің ғана емес, дүние жүзіне зиялылық нұрын төгетін 9 жылдың торабындағы Еуразияның, әлемнің сәулетті қаласын айналып отырған ғажайып шаһар. Бұл бір ғана ұлттың ғана емес, халықаралық дәрежедегі бейбітшілік жолындағы, әсіресе келісім шарттардың, қазіргі мынау әлемдегі геосаяси жағдайдың өзінде Астанада үлкен
дүйнөлөр жумуштар жүргүзүлүп атыр. Мисалы, Германиянын президенттеринин келүү, Кытай башчысынын келүү бул кездейсоктук эмес. Бул азыркы мына жахандануу процессиндеги геосаясий жагдайды реттөөгө байланышты Астананын устанымын көрсөтүп отур. Ягъни Казакстан Республикасы әлемдеги бейбитчиликти талап ететин және соны қолдайтын көшбасшы ретінде біздің Астанамыз танылып отыр. Сондықтан да Астананың болашағынан үлкен үмітіміз бар, күтеріміз бар. Бұл қазақтың ғана астанасы емес, қазақ ұлтының болашағының астанасы деп бағалауымыз керек. Зәулім-зәулім тұрғызылған сарайлар, теңдесі жоқ ғимараттар, көшірмесі жоқ құрылымдар. Бұның барлығы да ұлттық болмысымызды әлемге танытудағы ерекше орын алатын қала ретінде бағалағым келеді. Жер бетіндегі Еуразия құрлығының кіндігінде орналасқан Астана Еуропа мен Азияны жалғастырушы алтын көпір, қақпаның кілті болса, күллі қазақ халқының жүрегі де. Ойлап қарасаңыз, елдің елде несі артық? Бекем бірлігі мен бостан тірлік артық. Ал береке бірлік ел билеп жол көрсетер тұлғадан, тәуелсіз тірлік шешім шығатын Астанадан бастау алады. 26 жылдық белесте біздің Астана талай маңызды мәмілелер, келелі кездесулер, азуын айға білеген елдердің басын қосқан ауқымды жиындар өткізілетін қасиетті ордаға айналды. Қырғи қабақ елдерді ынтымақ пен мәмілеге шақырған киелі шаңырақ болды. Елордада әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының съездері, Астана экономикалық форумы және өзге де маңызды халықаралық оқиғалар тұрақты түрде ұйымдастырылып келеді. 2017 жылғы бір халықаралық экспо көрмесінің өзі Астананың беделінің жоғары екендігін көрсетті. Алып қарайтын болсақ, кешегі кеңестік дәуірдің құрамында болған бірде бір мемлекетте ондай халықаралық дәрежедегі көрмелер өткізілген жоқ. Бұл тек Астанада ғана өтті. Бағалауымыз керек Астананы. Оның халықаралық дәрежедегі мәртебесінің, оның әлемдік дәрежедегі экономиканың өзіндегі. Қазіргі мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың өзі Астананы халықаралық дәрежедегі мынау қаржылық жүйенің қабына, орталығына айландырсақ деген ұсыныстар айтылып жатыр. Ол да алдағы уақыттарда болуы керек. Өйткені Қазақстан Республикасының осы тәуелсіздік алған уақыттан бері қарайғы кезеңдегі мемлекеттің ішкі саяси тұрақтылығы әлемді қуантып отыр. Бұл деген сөз алдағы уақытта да сол Астана қаласының әлемдік дәрежедегі осындай бір үлкен ұйымдардың ұйытқысы болады деген ойдамыз. Өзге елдермен терезесі тең, келешегі кемел, болашағы айқын және жұлдызы жарық қалалардың қатарына қосылған Астананың алып жатқан асуы тұғырлы тәуелсіздігіміздің, еңселі елдігіміздің, айбарлы азаттығымыздың арқасы. Ғаламдық жаһанданудан аман өткен Астана бүгінде ұшқыр да қалыпты дамып, жаңаша бағытта көркейіп гүлденуде. Бұған әлбетте халықтың айрандай ұйыған ауызбіршілігі, тұрақтылығы сеп. Ең бастысы, шаттығы шалқыған бір шаңырақтың астында бейбіт өмір сүріп жатқан сан ұлттың ынтымағы, берекелі, мерекелі тіршілігі. Біздің Қазақстан басқа мемлекеттерге қарағанда, мына айтамыз, Ресей, ол жақта федерация. Қазақстан былайша айтқанда, айтады ғой, единый унитарный государство. Бір тұтас мемлекет. Бірақ халқы өте көп, 130-дан асқан ұлттар жасайды. Бірақ Қазақстанымыз біздің сондай мемлекет, оны жер жүзінде ана мини-10 деп айтады ғой. Сол мини-10 біздің Қазақстанда бар. Біздің Қазақстанға былай алатын болсақ, тарихи сондай болып қалды. Оу, красный террордан бастап, репрессиялар болды, кейін мына Ұлы Отан соғысы болды, кейін ана целинный эпопея дейміз ғой. Сол уақытларында өте көп ұлттар келіп Қазақстанда қонып, ол жерде тұрып, бәрі екінші отаны болып қалды Қазақстан оларға. Бізде айтады ғой, мына елдің сондай бір сөзі бар. Сені отаның, ана, ол ұлтқа қарамайды. Отаның қай жерде, қай жерде туылып, өніп, өсіп, қай жердің суын ішіп, нанын жеп, сол сені отаның. Сонысын Қазақстан қазір көп ұлттар үшін екінші отаны болып қалды деп мен айтам. Бірақ ол екінші отаны емес, ол бірінші отаны. Екінші отаны уже ол ана ұлтына қарап қай жақтан мемлекеті бар, ол бөлек совсем. Бірақ біз ол жерде өніп, өсіп, туылып,
Өзерде мына қазақ халқы мен басқа ұлттар мен араласып не қылып кеткенбіз. Айтады ғой, қазақстанский идентичность дейтін сөз бар. Біз бәріміз сондай болып кеттік. Мына мен мысалы Өзбекстанға барсам, мен Өзбекстанда тұра алмаймын. Не үшін? Мен осы Қазақстанда туылып өседі өстім. Менің менталитетім таза қазақстандық менталитет. Сон үшін мен айтам, кім қандай не айтса айта берсін, не ойласа ойлай берсін. Бірақ менің көңілімде қалай не бар, мен қазақстандықпын. Қай жерге бармайын, мен бәріне айтам, мен Қазақстанда туылып өніп өстім ба, мен қазақстандық өзбекпін деп. Сөйтіп айтып жүрем. Астана сәулеті келіскен алып шахар. 1999 жылы ЮНЕСКО-ның шешімімен Астана әлем қаласы атағына ие болды. Бас қаладағы ең ғажайып әсем мұнара бәйтерек. Тіршілік иелеріне тірек, сүйеніш, қорған, пана деген ұғымды білдіретін алып мұнара еліміздің символына айналған. Гүлденген Астанамыз, түрленген жас қаламыз, елдік пен тұтастықтың ғажайып үлгісі. Әлемдік дамыған мемлекеттерге қарасақ, кез келген мемлекетте екі Астана болады. Америка Құрама Штаттарын алып қарайтын болсақ, Құрама Штаттың орталығы Нью-Йорк деп аталады. Ол географиялық картада солай, ал бірақ ресми саяси астанасы Вашингтон. Бауырлас түрік еліне де келсек те сондай. Ыстанбұл жалпы түрік елінің астанасы болса, Анкара олардың елордасы болып табылады. Дәл сол сияқтырдыз, біздің халық Қазақстанда да қалыптасты. Алматы қаласы жалпы Қазақстанның астанасы болса, ал елордамыз біздің астана. Сондықтан да бұл енді кездейсоқ сәйкестік емес, әлемдік тәжірибелерге сүйенген, халықтың ұстанымы, халықтың пейілі, ниетіне қарай елордамыз қалыптасты деп ойлаймыз. Яғни, Қазақстанның тәл орталығында, Сарыарқаның төрінде бұл кездейсоқтық емес. Бұл да біздің жаратушының бір қазақ халқына берген нәсібі деп білуіміз керек. Бүгінде аққуғанат елордамыз ежелгі есіл бойында қанатын кенге жайып, сәулетті де сәнді ордаға айналды. Осы Еуразия жүрегіндегі еңселі қала әлем назарында. Жан-жағымыздағы бауырлас елдермен қатар, өзіміз қазіргі уақытта теңескен мүйізі қарағайдай ірі мемлекеттер де астанамызға көз тігуде. Діні бірге діндестеріміздің, тілі бірге түркі туыстарымыздың, жер деп аталатын ортақ мекеніміз бір барша мемлекеттердің достықты, татулықты, бірлікті сақтап отырған елшіліктері бар. Астанада қазір бары жиналыстар, бары форумдар, umum jahan boyuşa otup jatır. Yahta ar ulttar başka etet memleketten kelip osa jakta jinalıs bob osa jakta forum bob u bizdin Kazakstanımızdın birligini korsatıp jatır. Kazakstan astanamız kazır jukar jakta jahan etet kuzunşa bizge ota mangızı birligimiz dostluğumuzdı korsatıp jatır. Sondan paydalanıp біз келе жатқан Астана күнімен барыңдарды құттықтаймын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Ар уақытта достығымыз нығая берсін. Мен жақын арада біз барымыз сессия ансамблі барып қайттық. Осы жақта бізді бүтін 130-дан асық ұлттар осы сессияда отырып, бізді келешек Қазақстанымыз жаңа Қазақстан бірге құруға айтады, соны шешіп келдік. Ар біріміз осы келе жатқан Қазақстан бірге құруды қатынасымыз керек. Астана күні құтты болсын, бірлігіміз жұқалмасын, ар уақытта бірлікті болайық, бірлік болған жерде тірлік болады деді. Мерем құтты болсын. Біз жаңа ғасырға, жаңа мыңжылдыққа өркениетті ұлт ретінде, тарих сахнасына егеменді ел ретінде ендік. Әлемдік қауымдастықтың көшіне жеке керуен болып қосылдық. Тәуелсіздігіміздің айғағындай, елдігіміздің белгісіндей, алтын күнде елтаңбамызды, желбіреген көк байрағымызды көргенде, әуелеген әнұранымызды естігенде, бойында ерекше бір асқақ азаматтық сезім билейді. Мұны көру, сезіну де бір бақыт.
Ал бүгінгі жайнаған Астана жаңа тәуелсіз Қазақстанның өз қолымен орнатқан бірінші заманауи елордасы. Осыны естен шығармауымыз керек.